Көктайғақтың салдарынан соңғы екі күнде Қостанай облысында 45 жол апаты оқиғалары болды. 5 адам түрлі жарақат алды. Ауа райын болжаушылар алдағы күндері өңірде жауын шашын болмайтынын айтады. Сынап бағанасы 10 градусқа дейін төмендейді. Кенеттен келген қыс жүргізушілерді әбігерге салды. Қазір көлік дөңгелектерін ауыстыратын орындарда ұзын сонар кезек. На очереди 63-й. Другие монтажки. Қазір мен 63-мін. Басқа монтажкаларда да осындай жағдай. Менің үйімнің қасындағы дөңгелек ауыстыратын орында сенбі, жексенбі күндеріне дейін кезекке жазылған. Сондықтан осында келіп күтуден басқа амалым жоқ.